Оу, дорбаң ауыр емес па? Әкел, мен көмектесейін. Сен осы үйде тұрасың ба? Мен де осы үйде тұрамын. Мен таныдың ба? Жоқ, мен сізді танымаймын. Онда танысып қойық. Менің есім Алпамыс болады. Атыңыз қызық екен. Кинодағыдай. Саған ол фильм ұнай ма? Жүр, менде үйде балаларға арналған фильмдер өте көп, бірге көрейік. Маған бөтен адамдардың үйіне баруға болмайды. Анам рұқсат бермейді. Ал әкең ше? Ол да анаң сияқты ұрса бере ме? Әкем жоқ. Басқа қалада тұрады. Арам пиғылды Алпамыс ағай мен Аружанның арасындағы таныстық осылай басталған еді. Күнде жалғыз келе жатқан баланың алдынан шығып, күтіп алып жүрген мейірімді ағай енді оған сыйлық ұсына бастады. О, Аружан, қалың қалай? Жақсы, әдебиеттен дес алдым. О, тамаша. Кел отыр. Сенде жақсы оқушыға менің сыйлығым бар. Ұнады ма? Иә, қандай әдемі. Негізі қыз баласы өзінің әкесінің орнына әке, ағасының орнына аға болатын, жақын тұтатын, өзіне қамқорлық танытатын адамдарды іздейді. Сол кезде осы нәпсі құмарлардың, педофилдардың тұзағына түсіп, сенім артып қалуы мүмкін. Мейірімді көршінің рөліндегі Алпамыс ағай күннен күнге Аружанның сеніміне кіріп, досын айналып бара жатты. Олар бірге серуендеп, балмұздақ жеп, ортақ тақырыптарда ұзақ әңгімелесетін болды. Егер де қыз баланың бойынан осында өзгерістер байқалған болса, анасы баласының көңіліне назар аударғаны жөн. Айман апай. Аружан. Сәлеметсіз. Сәлем. Аружан, анаң қайда? Анам үйде. Ал мына кісі кім? Ол біздің көршіміз, Алпамыс ағай. Солай ма? Сіз қай пәтерде тұрасыз? Маған біреу хабарласып жатыр ғой. Кете берейінші, асығыс едім. Аружан, жүре ғой, мен сені үйіңе апарайын. Аружан өзін жақын тұтып, өзінің көңіл аударып, алдау сұратқан адамға сенім білдіріп, бала көңілі алданып тұр. Ойыншыға беріп, балмұздаға беріп, баланың өзіне деген көңілін аударып, әккі педофил осы өзінің азғын іс-әрекетін іске асырғалы тұрғандығын Аружан тіпті байқамайды. Жас балаларға айтар ақыл кеңесіміз. Көшеде болсын, басқа да қоғамдық жерлерде болсын, егер де бейтаныс адамдар тиісіп, мазасын алып, бір жаққа алып бара жататын болса, я болмаса жаңағы тәтті заттар беріп, ұялы телефон сыйлаймын деп қызықтырса, оған қызықпағандар дұрыс. Өйткені оның артында үлкен қауіп тұр. Үлкен кәнігі қылмыскердің қылмыстық ойы тұр. Мәселен, біз қараған істердің бірі ол жаңағы сантехник болып жұмыс істеп жүрген азамат аула сыпырушының қызымен танысады. 12 жасар қыз. Сонымен оның анасымен де қызымен де күнделікті араласып, яғни күндіз өзінің жақсы жағынан көрсеткен, бір кезде түнде өзінің қылмыстық ойын іске асыру үшін сол 12 жасар қызға телефон шалып жер төлеуге шақырады.
сантехник өзі үйдің жертөлесінде тұрып жүреді. Қыз ештеңе аңғармай, оған түскен кезде бұл жігіт қызды зорламақшы болады. Күш қолданып, бірақ ойы іске аспайды, өйткені қыз белсенді түрде оған қарсылық көрсетеді. Соның өзінде жігіт қызға қатысты нәпсіқорлық сипаттағы әрекеттер жасады. Осының өзі аса ауыр қылмыс болып табылады. Жігіттің кінәсі сот мәжілісінде толық растауын тауып, ол 17 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылып отыр. Айналайын, саған ешкімнің анайы іс-әрекеттер жасауға, саған тиісуге, қорлауға, басынып тиісуіне ешқандай құқығы жоқ. Сен жалғыз емессің. Сенің ата-анаң бар, достарың, сырласатын жақындарың бар. Тіпті болмаған жағдайда психологтардың көмегіне жүгінуіне болады. ...2008 жылдан бастап елімізде жүргізіліп отырған статистикалық есеп бойынша педофилдер саны екі есе артып отыр. Осыдан 10 жыл бұрын 14 жасқа толмаған балаларға қатысты зорлау әрекеттерін жасап, бас бостандығынан айырылғандар саны 170 адам болса, 2017 жыл бойынша 281 адамға жеткен. Қылмыстық кодекстің 121-ші бабында көрінеу 14 жасқа толмаған балаларға қатысты зорлау әрекеттерін жасау 15 жылдан 20 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру немесе өмір бойына дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Бұл заң толыққанды қолданылу үстінде. Ал егерде педагогикаға я болса тәрбиелеуге байланысты міндетті адам жасаса бұл қылмысты, онда оны өмір бойына педагогикалық және тәрбиелеу жұмыстармен айналысу құқығынан айырамыз. Бұндай сотталған адамдар жазаларын өтіп бітуге бір жыл қалған кезде міндетті түрде сот психиатрлық сараптама жүргізіледі қазіргі кезде. Және сараптама барысында олар осы қылмысқа бейім ба, бейім емес па тексеріледі, жан жақты тексеріледі. Яғни жаңағы балаларға бұл әлі құштар ма, құштар емес па осыны тексеріп, егер де құштар болса, онда оған химиялық пішу түріндегі шаралар қолданылады. Жуырда ғана бір қылмыстық оқиға орын алды. Ата-ана өзінің 14 жасар қызын әдетте мектепке дейін әкеліп, мектептің есігіне кіргізіп жүрді. Бір күні ғана ата-анасы асығып, мектепке бір көше қалған кезде жіберге саған. Бала енді мектепті өзі тауып барады ғой деп. Бала мектепке бара жатқан кезде сол сәтті пайдаланып, педофил ұстап алып, жаңағы ешкім көрмейтін жерге алып бара жатқан. Сол кезде таксимен келе жатқан жолаушы байқап, таксиді тоқтатып, солардың арттарынан жүгірген. Біздің таксистіміз де бейқам қалмай, ол да жаңағы кісіге көмектесіп, жүгіріп, педофилді қуып жетіп, оны тоқтатқан. Яғни қылмыстық әрекеттері осындай кездейсоқ жағдаймен тоқтап отыр. Ал егер де осы кісілер болмаса, онда қылмыскер өзінің ойын іске асыратын еді. Үйлері мектебіміздің дәл жанында тұратын балалар бастауыш сыныпта оқығанмен ата-анасының арыз өтініші бойынша мектепке өздері келіп, үйге өздері қайтады. Бұған себеп ата-анасының екінші ауысымда оқитын баланы мектепке әкеліп алып қайтуы қиындық туғызады. Сондықтан да балаларға абай болып, балаларды үйде болса да жаңғыз қалдырған кезде алдын ала балаға ескертіп, құлағына құйып қой керек. Жақын туысқан, алыс жерден туысқан келсе де, таныстар келсе де, егер ата-ана жоқ болса, үйге кіргізбеген дұрыс. Өйткені тәжірибеде орын алып жатыр. Жаңағы аталас туысқан да осындай қылмысқа барып жатыр. Көрші де барып жатыр бұндай қылмысқа. Яғни өкінішке орай өмір көрсеткендей кейбір азаматтарымыз сенімнен қалып отыр. Сақтанғанды сақтайды деп бекер айтпаған.